Бүгін мемлекеттік кірістер органдары 10 жылдығын атап өтті. Президент жарлығымен 2014 жылы салық және кедендік бақылау комитеті біріктіріліп, жаңа ведомство құрылған еді. Атамекен өнер ордасында өткізілген салтанатты жиында атқарылған жұмыстар баяндалды. Іс-шарада облыс әкімі Нариман Төреғалиев сала қызметкерлерін құттықтап, алғыс хаттар табыс етті. Мемлекеттік кірістер органдарының басты міндеті салықтардың және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдердің толық және уақытылы түсуін қамтамасыз ету. Мемлекет басшысы осы жылғы үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекеттік кірістер саласын цифрландыру уақыт талабы екенін айтқан болатын. Бүгінгі таңда салық төлеушілер мен өзара іс-қимылдың демократиялық моделі пайда болды. Соның арқасында ашық және тиімді салық жүйесі құрылып отыр. Соңғы 10 жылда облыс бюджетіне салық түсімдері 3 есеге өсті. Бүгінгі таңда Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті 10 жылға артқа қарасақ 57 миллиардтан басса жергілікті бюджетті бүгінгі таңда 280 миллиардқа дейін 2023 жылда шығардық. Бұл осы өткен жарты жылда 150 миллиардтай жергілікті бюджетке төлемдерді түсіртіп жатырмыз. Болжамдар бәрі орындалып жатыр. Бұл сала цифрлық тәсілді әсіресе жасанды интеллектіні қолдану жағынан ең алдыңғы шепте болуға тиіс. Осы бағытта алдыңғы қатарлы IT шешімдерге сүйеніп отырып, бизнес өкілдері мен азаматтарға салық міндеттемелерін тез және қарапайым орындауға мүмкіндік беретін жүйе құрылды. Осы бағытта өңірде үлкен жұмыстар атқарылып отыр, дейді облыс басшысы. Президентіміз айтқандай, мемлекеттік кірістер органдарында уақыт талабына сай цифрлық шешімдер енгізіліп, мемлекеттік қызметтердің сапасы жақсарып, халықтың сенім арта түскен. Мемлекеттік кірістер органдарының қызметі елдің экономикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етуде маңызды орын алады. Экономиканың дамуы, қоғамдағы әлеуметтік тұрақтылық, мемлекеттік бюджетке салық және кеден төлемдерінің түсуі, көлеңкелі экономикаға қарсы күрес, халықтың құқықтық сауаттылығы мен салық мәдениетін арттыру, осының барлығы мемлекеттік кірістер қызметі қызметкерлерінің тынымсыз және қауырт жұмысы. Облыс әкімі бірқатар сала ардагерлері мен мамандарын құттықтап, алғыс хатпен марапаттады. Сала қызметкерлеріне өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына жаңа серпін береді және жалпы халықтың өмір сүру деңгейін арттыруға мүмкіндік туғызады. Облыстағы халық қалаулылары атынан сөз алған облыстық мәслихат төрағасы Мұрат Мұқаев мемлекеттің дамуы экономикаға, ал экономиканың тұрақтылығы тікелей қаржыға байланысты екенін айтты. Сондықтан экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, елде қабылданған заң нормаларын мүлтіксіз орындау, елдің мүддесін қорғауда атқарып жатқан жұмыстар орасан зор. Бұл әрине мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың саясатын жүзеге асырып отырған сіздердің еңбектеріңіздің нәтижесі деп білемін. Мерейтойға байланысты әрі бірлескен жұмысы үшін марапатталғандардың бірі Атамекен кәсіпкерлер палатасы директорының орынбасары Эльмира Өтешова. Ол кеден саласында 14 жыл еңбек еткен білікті маман. Тәжірибесі мол жан қазіргі таңда кәсіпкерлікті қолдау тұрғысында да жемісті еңбек етіп жүр. Мемлекеттік органдардың істеріне тек адалдық, тек үлкен табыстар, отбасыларына амандық, бүкіл ұжымына әрқашанда осылай қоян қолтық жұмыс жасай беруімізге тілектеспіз деп сондай тілектер айтудамыз. Бюджетке салық түсімдерінің артуы мемлекеттік кірістер органдары қызметкерлерінің төл міндеті десек, осы үрдістен шығу жолында әлі талай белестерді бағындыра берері сөзсіз. Өйткені сала білікті жастармен толығып, әлемдік тәжірибені іске асыра бастады. Лұқпан Ерей, Асланбек Саламат, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.